Теңге гүлі ақша шақырсын десеңіз, мынаған мән беріңіз. Қазіргі таңда кез келген үйден ақша шақырады, бақыт әкеледі деген сеніммен қондырылған әрі үй ішінің сәнін келтіретін теңге ағашы немесе теңге гүлін көруге болады. Теңге гүлінің жапырағы қалыңдап, үлкейіп өскен сайын үйге кіретін табыс та молайып, шаңырақтың шаттығы арта түседі. Бөлме гүлін өсіруге қызығатын жандар үнемі өсіріп отырған өсімдіктерінің жағдайына алаңдап жүреді. Сондай-ақ әрбір гүлдің түбін қопсытып, тыңайтқыш беріп, көшеттер анда-мұнда отырғызып, гүлдеген кезінен ерекше ләззат алатын жандар да аз емес. Толстянка красула теңге гүлі атымен танымал болса керек, әрі гүлді үйде өсірген, ақша шақырады, бақыт әкеледі деген сеніммен кеңінен тараған. Бұл расқа айналады егер гүлді дұрыс қондырып, дұрыс орынға қоя білсеңіз. Топырағын қалай таңдау керек? Теңге гүлі құмды топырақты ұнатады. Кактус гүліне арналған топырақты жақсы көреді. Өзге гүлге арналған топыраққа да қондыруға болады. Алайда мұндай гүл отырғызатын құмыраның түбінен ұсақ тесіктер жасап, ең астына кішірек тастар салу қажет. Бұл құйылған су мөлшерін қалыпты ұстап тұруға жәрдем береді. Теңге гүлін өсіру үшін жыл мезгілін таңдамайды, яғни кез келген уақытта өсіруге болады. Қыста гүлді айына бір рет суарған дұрыс, себебі теңге гүлі көп ылғалды ұнатпайды. Жазда аптасына 2 рет суару қажет. Теңге гүлі тікелей түскен күн көзін ұнатпайды, бірақ жарықты жақсы көреді. Сондықтан бөлменің жарық молынан түсетін жеріне қою қажет. Теңге гүлі бір орында тұрғанды ұнатады, сондықтан әрі-бері орын ауыстыра берудің қажеті жоқ. Күтімі жақсы болса, теңге ағашының гүлдейтінін көпшілігі біле бермейді. Көбінесе белсенді түрде өсіп жатқан уақытында теңге гүлі осындай ақ гүлдер бере бастайды. Теңге гүлінің жапырағы қалыңдап, үлкейіп өскен сайын үйге кіретін береке де табыс та молайып, шаңырақтың шаттығы арта түседі. Үй ішінің амандығы үшін және ақша шақырсын деген сеніммен егетін болсаңыз, тек өз қолыңызбен тамырлатып, өз қолыңызбен өсірген дұрыс.